Құрметті көрермен, күн тәртібі тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Бүгінгі мен студиямның қонағы Дархан Сайлауов. Жол активтерінің ұлттық сапа орталығы, Республикалық мемлекеттік кәсіпорын департаментінің директоры. Қош келдіңіз, Дархан. Енді индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев 25 жылға дейін республикалық тас жолдардың 100% жөнделеді деді. Жалпы қазір бізде қанша шақырым жолдар қалыпқа келтірген, қанша пайыздай сапалы солардың? Енді қазіргі кезде сапа жөнінде министрліктің бұйрығы бойынша көп жұмыс атқарылып жатыр. Өзіңіз айтып кеткенде, мынау қазіргі көп жолдардың сапасы бізде жаңағы бақылаудың жаңағы 5 бақылау түрімен жүріп жатыр. 5 бақылау түрі? Иә, 5 бақылау түрі. Қандай түрлері бар? Техникалық қадағалау, жаңағы мердігердің өз бақылауы бар, және ұлттық сапа орталығы бақылайды, және мынау сәулет құрылыс басқармасы әкімшіліктерде қадағалалады, және авторлық қадағалау 5 бақылау тұр, 5 сатылы бақылау деп аталады. Осы бағытта жұмыс жүріп отыр қазір. Сіздер енді мысалы мердігерден қабылдап алар кезде қандай талаптар орындалмаған жағдайда жолды қабылдап алмайсыздар мүлде? Біз түсіндіріп айтып кетейік, біз мердігерден жолды қабылдамаймыз. Жолды қабылдайтын жаңағы республикалық жол болса, Қазавтожол ұлттық компаниясы солардың тікелей құзырында тапсырыс беруші болып келеді. Біздің негізгі жұмысымыз бұл жаңағы жол салынып жатқан жолда жаңағы қандай құрылыс материалдары сапасын біздің Қазақстан Республикасының стандарттарына сай келе ме, келмей ме, және салынып жатқан жұмыстың жаңағы технологиялық процесстардың дұрыс жүруі, дұрыс жүрініп жатыр ма, асфальт жабысы дұрыс салынды ма, тығыздығы бар ма. Қандай талаптарға сапалы жол жауап беру керек сонда? Қазіргі кезде енді өзіңіз білесіз, жол жаңағы екі өзі негізгі основной компоненттен тұрады. Жаңа біріншісі жаңағы материалдардың сапасы стандарттарға сай болу керек Қазақстан Республикасы. Екіншісі жұмыстың технологиялар дұрыс. Сол кезде біз жаңағы жақсы жолдар, уақытқа төзімді жолдар, сол кезде бізде жаңағы сондай жолдар пайда болады. Ол сол бағытта біз қазір жұмыс жасап жатырмыз. Десе де бізде проблемалы жолдар көп. Осы жерде құрметті көрермен айта кетейін, мәселен Батыс Қазақстан облысында Қазталовтан Жәнібекке, одан Ресейге шығатын жол құрылысы да бұдан бірнеше жыл бұрын басталған, бірақ әлі бітетін түрі жоқ. Осы төңіректегі Өнеге, Бесен, Сайхын арасында жұрттың жүйкесін жұғартып отыр дейді менің әріптесім Талғат Серікқалиұлы. Осы мәселен зерттеп көріпті. Соның репортажына зер салсақ. Дәл қазір біз Қазталов ауылынан Жәнібек бағытына қарай 12 шақырымға дейін асфальт төсеу жұмыстарына куә болып тұрмыз. Күре жолдың бойында жұмыстың қыз-қыз қайнап жатқаны әрине көңілге қуаныш ұялатады. Ал асфальттың қызуы тіптен бөлек. Данияр, мына құрал асфальттың қызуын есептейді ғой. Қазір қараңызшы қанша ал? Термометр асфальттың ыстығын көрсетеді. Заводтан шығарғанда 160-150 болу керек. И каждый 20-15 метр сайын қарап отырамыз. Асфальт төсейтін су жаңа әмбебап техниканың мүмкіндігі мол. Соңғы қабатты жапқанда бастапқы төселген асфальт бетіндегі барлық ойшұқырды автоматты түрде тегістеп кетеді. Жаңа жолдың сапасын бақылау техникалық қадағалау мамандарының құзырында. Ал асфальт төсемес бұрын мынадай алып техника жол үстін әбден таптап тегістейді. Жол құрылысы әртүрлі күрделі процестерден тұрады. Дәл қазір біз не істеп жатырмыз мына жерде? Ауыр техника не салып жатыр? Ресайкл деген ауыр техника бұл цементпен топырақты араластырып, суымен үстіне қатқабайды етіп, және стабилизация дейді. Стабилизация жұмысы жүргізілді. 260-шы бекет, 270-500 метр арасында қазір стабилизация жұмысы жүргізілді. Осы қарқыннан таймаса компания Қазталовтан Ащысайға дейінгі 53 шақырым жолдың құрылысын ертерек бітіруге ниетті. Техника талапқа сай, адам күші жеткілікті, өзге де мәселелер шешімін тапқан. Қазіргі таңда жалпы 53 шақырымның 27-сі салынып қойған. Биылға жоспарланған 13 шақырымымыз бар, бірақ соңғы таңда қосымша қаражат бөлінгендіктен биыл бүкіл участокты толықтай төменгі асфальт қабатымен бітіруге тырысып жатырмыз, жоспарланған.
Аймақтағы аса ауқымды жоба аясында Касталовтан Жәнібекке және Сайқынға дейінгі 248 шақырым жолға асфальт төселуі тиіс еді. Бастапқы жоспар бойынша құрылысты еңсеріп ақтастайтын кез болған. Бірақ үйдегі ойды базардағы баға бұзды дегеннің кері тура мағынасында келді. Рас, әу баста бұл мақсатқа бақандай 57 миллиард теңге бөлінгенді. Алайда соның тек жартысы ғана игеріліп, аттай 3 жылда небары 55 шақырымдай жол салынды. Мердігерлер бұған қатысты сан түрлі сылтау айтты. Пандемия деді, құрылыс заттарын таситын вагон тапшы деді. Бәрінен қиыны осы аралықта құрылыс материалдарының құны аспандап кетіп, бұған дейінгі есеп-қисапты қайта қарауға тура келді. Былтыр мердігерлер дейтін бірінші қиындықтармен кездескен проблема сұрақтар болған, ана материалдардың құны қатты өсіп 40%, 50%, 50%-ға дейін өсіп, сондай қиындық жағдай туындырған. Қазіргі уақытта енді үкіметтің қолдауы бойынша жобалық сметалық документацияның түзетуі жүргізіліп жатыр. Осы мамыр аяғына дейін соны түзетіп, жаңадан келісімшартқа қосымша істеп, келісімшарттың бағасы өсетін болады. Сондықтан да мердігерлерге сап жеңілдеу болады деп ойлаймын. Биылғы жоспар бойынша алдағы қысқа дейін 100 шақырым жолдың бірінші қабатына асфальт төселуі тиіс. Өкінішке қарай бұрынғы мердігермен келісімшарт бұзылуына байланысты келесі учаскеде жол құрылысы тоқтап тұр. Енді бұл аралықтағы жұмыс маусым айында жалғасады. Президент сынынан кейін жыр болған жобаға жан біткені рас. Қосымша қаржы бөлінді, вагон мәселесі де реттелді. Дегенмен қажетті материалдардың мыңдаған шақырым жерден тасымалдануы құрылыс қарқынын үдетуге қол байлау. Мәселен, Ақтөбе облысы Ресей арқылы Жәнібек пен Сайқынға қиыршықта жеткізуге кемі 2 апта уақыт кетеді. Осындай қиындықпен әкелінген материалдардың сапасы да әркез талапқа сай бола бермейді. Осы учаскеде жүргізіп жатқан мердігерлердің барлығына тән кемшілік. Енді біздің материал жағынан кетіп жатады ақаулықтар. Енді қоспасын арнайы жіті назарда ұстамайды. Технологиялық процестерін дүрке ақаулықтар жүріп жатады. 3 жыл бұрын 2 жолақты 1 шақырым жолды салу құны 250 миллион теңге шамасында болған. Бірақ қазіргі баға басқа. Барлығы жобаны түзету жұмыстарынан кейін белгілі болмақ. Әзірге автожол құрылысын жүргізіп жатқан компанияларға қосымша 15 миллиард теңге бөлінген. Айта кетерлік жайт, енді өңір әкімдерінің рейтингін автокөлік жолдарының сапасы бойынша анықтау ұсынылып отыр. Жолдың жыры жуық арада бітпейтін өңір үшін бұл ұсыныстың қаншалықты маңызды екені айтпаса да түсінікті. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмутов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Құрметті көрермен, осы жерде естеріңізге сала кетейін, бізде WhatsApp желісі тікелей эфирде жұмыс істейді. Егер сіздердің жол құрылысына қатысты, жолдың сапасына қатысты қандай да бір базыналарыңыз, өкпелеріңіз болса, міндетті түрде сол WhatsApp нөміріне жолдаңыздар. Біз осында қолдан келгенше сол сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. Дәл қазір мен байланыста Берік Байғара журналист, сол кісіні берсеңіздер. Берік мырза. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай, байланыс жақсы ма? Бәрі жақсы, тамаша көріп отырмын сіздерді. Берік мырза, сіз кезінде енді Қазавтожол компаниясына қызмет еттіңіз. Демек, әлбетте ішкі кухняны жақсы білесіз, оған күдігім жоқ. Қазір ғана біз бір материал қарадық, жалпы жолдардың уақытылы аяқталмай, сергелденге салынуына негізгі себеп қандай, қалай ойлайсыз? Ең бірінші енді Қазақстандағы жолдарға келетін болсақ, бізде жалпы республикалық маңызы бар 25 мың шақырым жол бар. Қазіргі кезде енді осы жауапты комитет тарапынан жұмыстар жасалып жатыр, жоқ емес ол бар дейміз. Қазір бұрынға қарағанда да жолдарымыз барлығы жақсарды ғой, бірақ осы халықтың ақшасына халыққа салып берген қара жолды сақтап қалу үшін оған көптеген заттар керек. Ең біріншісі ол мына бізде Қазақстандағы жолдарды салмағы өзі 10-13 тонна осқа дейді, яғни одан ауыр көліктер жүруге болмайды. Бірақ бізде бір халыққа жасаған бір үлкен бір қателік бар, ол Қазақстанда және Қытайдың кен орындарында жүретін қова, шахман деген көліктерді кіріп, біздің жолдарға жүруге рұқсат беріп қойды. Осылардан көп келетін салдар өте көп, солардың кесірінен бізде жолдар көпсе шыдас бермей жатады. Екіншіден жәнегі сақалдай созып кететін құрылыстардың бірден бірі, ол жәнегі өзіңізді отырған қонағыңызды айтар,
ең бірінші бізде үлкен қателік ол жол салу кездегі өтісетін тендер бардағы жәнеге ақау бар. Бұны қазавтожол да біледі, оны осыны көтеріп жүр, бірақ ол қаржы министрлік тарапынан кедергі келтіріп отыр. Тендерде мысалы әр компания қатыса алады, бірақ ол жерде жазылмаған, мысалы сен тендерге қатысқанда 20 КАМАЗың болса, ол 20 КАМАЗ жеме меншікте болып деген ондай тетіктер көрсетілмеген. Яғни мен сізден және басқа адамдардан жиыны бір 20 КАМАЗ қажетті және техниканы жинап аламын. Жалға алып тендерге қатысам, тендердің бірінші поток жүргенде кішкене жұмыс істеймін де, ары қарай спокойно қашып кете аламын, бірақ жұмыс істей алмай қаламын да. Сондай кедергілер бар. Бұл үлкен әсер етеді, республикалық басты бағдарламаның жүзеге асуына кедергі келтіріп отырған осы бар. Сіздің ойыңызша сонда бізде мемлекет тарапынан мердігер компанияларға қойылатын талаптар жеңіл деп есептейсіз бе? Жеңіл болғанда, егер де қарасақ, және қаржы министрлігі тарапынан қойылатын талапқа сәйкес тендер барлығында мемлекет сатып алып бірдей жүреді. Бірақ жаңа қазіргі кезде осы құзырлы комитет тарапынан да бұл мәселені көтеру керек, өйткені именно осы жолға қатысты тендер бар, басқа және критерийлер арқылы өту керек. Мысалы, жәнегі, егер де сен мердігер ретінде қатысатын болсаң, сенің меншігіңде жалға алма, меншігіңде жәнегі белгілі тек спецификацияда көрсетілген техникаларың болу керек меншігіңде. Сен оны жалға алмауың керексің, бұл өзіңдікі болу керек деп отырсыз ғой, иә? Иә, ол сонда тетіктер болу. Сонымен қатар жәнегі, иә, жәнегі гарантийный оның барлығы бар, бірақ именно осы техника келгенде көбісі тіреліп қалады. Өйткені сен жолды тез бітіру үшін біреу жалға техника аласың, ол қажет кезінде ол басқа жаққа кетіп қалуы мүмкін. Құжат жүзінде бар да, а іс жүзінде ол болмайды. Соның кесірінен көп болады. Өзіңізге міне дәлел. Павлодар және Нұр Сұлтан жолының арасында өзіңіз ұшып келе жатасыз 140 жәнегі шақырым сағатына. Бірақ жәнегі төрт құдық деген ауылдан өткеннен кейін 28 шақырым жол бітпей қалған. Неге? Өйткені ол жерді алған мердігер ал өзіне міндеттелген жұмысты аяғына дейін атқара алмады, өйткені оның техника жеткілікті болды, артынан жұмысшылар жетпеді, осындай бар. Бұдан бөлек бұрын халықтың барлығы біледі, мысалы шығыс Қазақстанда Қабата деген ауылдың қасына 70-20 шақырым жолдың 95% біткен, сол 5% бітпей 5 жыл тұрды. Өйткені не, алған мердігер тағы да өтір техниканы жинап алып, соңында жұмысты бітірмей қашып кетті, банкротқа тұрды. Оны қайтадан жалғастыру үшін оны сотқа беру керек, сот тағы да созылды, аяғында айтып бітірді. Осында кемшіліктер бар. Және сізде айтып отырған Батыс Қазақстанда да сондай мердігер өзіне көтере алмайтын жүк тауып алады да, артынан жәнегі сала алмай жатады. Тағы да бір айтуға рұқсат етсеңіз айтайын, қазіргі кезде бар жолдарды сақтап қалу үшін ең маңыздысы оны күтіп ұстау. Именно осы ақылы жол болсын, кәдімгі және республикалық маңызы екі жолақты және екінші санатты жолдар болсын, оларды сол қаз қалпында сақтап қалу үшін оны күтіп ұстау жұмыстарын жандандыру керек. Ал бұл үшін не керек? Бұл үшін бұл ортаны бәсекелестік ортаға беру керек. Бізде қазір қандай қателік бар? Бізде қасыңызда отырған қонақ та өзі растайтын шығар, бізде жалпы республикалық жолдардың 90%-нан көбін қазақ автодор деген компания монополист ретінде қызмет етеді. Ал ол кісілердің техникасы жеткіліксіз, мысалы қыста неге көбінесе жолдар қаралып отырады, өйткені ол кісілердің техникалары жеткіліксіз. Дәп осы орталықтарды біз бәсекелестік ортаға беру керекпіз, сонда бізде сапалы жұмыс пайда болады. Ал бізде бәсекелестік ортада бар ма осымен айналысатын адамдар? Мен сізге айтайын, Ерементауда, мысалы Ерементау деген Нұр Сұлтаннан 150 шақырым жол. Ерементау өзіңіз білесіз, желдің өте қатты соғатын жері. Ол жерде бізде желге арналған ветрін электр станциялар барлығы тұр. Бірақ ол жерде қар жиі алады. Ол жерде сол промежуткте 100 шақырымды бізде қазақ автодор обслуживать етеді де, ол жерде көбінесе кептелістер болады. Ал қарапайым жәнегі кәсіпкер сол Ерементаудан анау Степногорскқа баратын екі жолақты жолды одан айнадай тазалайды. Сол кезде біз халықпен кездескенде халықтың өзі айтқан болатын, Құдай үшін мына қазақ автодорын алып сол мердігерлерді бізге беріңдерші, өйткені олардың жұмыстары бізге ұнайды деп. Яғни бұл бәсекелестік ортаға жіберу керек. Иә, қазавтожол тарапынан, комитет тарапынан оларға қандай да бір шаралар қолдануда. Биылдан бастап мысалы ол кісілерге
штраф салу басталды. Ол жанегі ең бірші Батыс Қазақстаннан басталған болатын. Батыс Қазақстанда жанегі жұмысын дұрыс жасамаған үшін ол компанияға бірінші рет тарихта айыппұл салған болатын. Осылай осылай келеді. Осыны біз дамытсақ, сонда жақсы болады. Үшіншіден жанегі көлік комитетіне тағы да өтінетін, ол көлік инспекциясы бар. Жолдың үстінде жанегі ауыр техниканың жүрмеуіне жол бермей, жүруіне жол бермей. Қалай ойлайсыз, қандай жағдайда жол беріліп жатады енді? Өзара келісіп сонда? Қазіргі кезде шешу үшін комитет тарапынан арнайы жанегі камералар қойып отыр. Ол камералар жылдан басқа келе жатқан көліктердің салмағын бәрін өлшейді. Бірақ айтайын, Атырауда, Ақтауда, даже осы Астананың маңайында дәл сол камераларды айналып кететін жолдар көп. Көлік инспекциясы физически оған үлгермейді. Не, мен ол кісілердің қолына ұстамағаннан кейін айта алмаймын, бірақ көз қысты бармақ басты бар деп ойлаймын. Дәл осы қазіргі кезде бар жолдар сақтап қалу үшін осыларды қатаңдату керек. Жаңа жол салынып біткенше есік бұрынғы салынған жолымыз бұрылып кетті. Келісесіз ба? Берқызаның мына үлкен жүк көліктері шынымен де біздің жолдың сапасына шығын келтіріп жатыр ғой. Әлбетте, иә, жаңа ауыр жүк көлік мәселесі бұл жаңа біз ұлттық сапа орталығы бұл мәселені әрдайым көтереді. Бұл ең бірінші жаңа жолдың өмірін қысқартатын ең бірінші қазіргі кезде себеп болып келе жатыр. Сіздерде бір статистика бар ма, мысалы осы жүк көліктерінің кесірінен осы жаңа жолға шығын келеді? Бізде мынау сайыс деген бұл автоматтықтан жаңағы жүкті өлшейтін құрылғылар бар, жаңағы бұл комитет транспорттан қарамағында. Осының ақпараттың бойынша мысалға 20-21 жылды алған кезде 2.3 миллион тоннаға салмақ көп өткен жолға. Ол бұлар бақылау бекеттерінен өтіп болды. Бақылау бекеттеріне. Бұл жаңағы жол өзінің жаңағы тұрақтылығына және өміріне бірдей жаңа әсер ететін ең бірінші мәселе. Екінші жаңағы айтып кеткендей, ол жаңағы күтіп ұстау мәселесі. Күтіп ұстау мәселесі бізде жаңағы нашар деп айтуға болады. Ол жаңағы әр затты күтіп ұстамаса, ол тозып кетеді, өмірі азаяды, жаңағы өз жол сол сияқты. Жаңағы тағы үшінші бір мәселе бар, бұл жаңағы маман тапшылығы. Маман тапшылығы мәселесі, бұл енді біз министрдің бұйрығы бойынша осы жылы жергілікті әкімшіліктермен жаңағы оқыту семинарларын өткіздік бүкіл өңірде мемлекетіміз. Сол кезде жаңағы Дархан мырза, қазір біз маман тапшылығына келеміз, мен өзіме белгілеп қойдым. Берік мырза, сіз бізбен байланыстасыз ба? Берік? Иә, естіп отырмын. Енді мына жерде Дархан мырза күтіп ұстау мәселесін де айтып жатыр. Осының алдында біз сізбен хабарласқан кезде сіз әжетханалардың да проблемасы бір бөлек, бір төбе дедіңіз, иә? Иә, қазір кезде бізде жол бойындағы сервисті дамыту үшін жоқ емес, тұвай-тұвай. Шүкір, бізде Қазақстанда тақтайдай түзу жолдар бар. Онымен қазір соның арқасында қаланың арасын жалғап, қазір бізде ішкі туризм де дамымады. Бірақ солардың бойындағы жәнегі әжетханалардың жағдайы әлі көңілді көншітпейді. Иә, жәнегі арнайы қажол жәнегі арнайы туалеттерін қойып отыр, бірақ ол әлі толық емес. Сондықтан біз ұсыныс ретінде айтар едім, егер де болашақта қандай да бір жол салатын болса, пойыздың ішінде соның жол бойындағы заманауи әжетханаларды бірге кіргізіп жіберсе. Өйткені қазіргі бар осы қалқанмен салған, кірпішпен салған есік жоқ әжетханалар үлкен кедергі келтіреді. Иә, жәнегі жолға жауапты адамдар оны қадағалайды, бірақ білесіз бе, бүгін таңертең барып тазалап кетті, ол жерге үлкен 50 адам апара жатқан жолаушылар автобусы кіріп шықса, ол туалетті толып қалады. Ұятта болса енді кесірін тигізіп жатқаннан кейін бұны талқылау жөн болып тұр енді. Иә, өйткені бұл жолмен қатар жолға да әсер ететін факторлар болып саналады. Өйткені біз жолды салдық қой, жолдың қасында жәнегі жол инфраструктурасында дамыту керек біз. Бұл жағынан да комитет тарапынан Қазавтожолдан жақсы бір идеясы бар. Ол жәнегі республикалық маңызы бар жолдардың бойында демалыс орындарын халыққа тегін жалға беру бар. Сіз барасыз, өз бизнесіңізді ашасыз сіз, бірақ ол жерде шыққан ақша төлемейсіз. Наоборот, сізге ақша төлейді. Туалетті таза ұстап тұрған үшін сіз қосымша бизнесіңізді аша аласыз. Бірақ халық тарапынан қазір бұған барып жатқандар аз.
bu жағынан да халықтың да бір жаңа кетип отқан кемшіліктері бар деп айта аламын. Жағдай бар жасап отыр, бірақ бір о жағынан бір бақ саласынан ақпараттық жағынан ба көбірек насихат жүргізу керек сияқты. Өйткені халықтар көбінесе бір қарапайым детальдарды білмей жатады. Тазалық мәдениет қалыптасу керек қой одан бұрын. Иә, өйткені қазір туалет мысалы білесіз бе айдына, сіз жолмен жүріп бара жатасыз. Жолын бойында егер де әжетхана болмаса, сіз жанармай құю станциясына тоқтап, ішіндегі әжетхананы тегін түрде пайдалануыңызға құқыңыз бар. Егер де сізге кіруге рұқсат бермесе, сіз 1403 нөміріне звондап, ол кісіге жәнеге жалобы жасасаңыз, түсірсеңіз, егер ол кіргізбесе, сізге қызмет көрсетпесе, оны Қазавтожол жолдан жауып тастауға құқылы. Өйткені ол сіз қолданған жолдың бойында болғаннан кейін ол сізге қызмет көрсетуге міндетті. Міндетті. Иә, бұл мәселе менің ойымша көрерменнің біраз білмеген шығар. Қазір енді жатып көбі білмейді, мысалы барады айтады, не работает, жұмыс істемейді дейді. Олай емес, ол сіз кіргеннен кейін осы туалетіне де және қол жуысына да сіз тегін пайдалану керексіз. Ішінде бір тиын да алмайды сізге. Жақсы, Берік мырза, бізбен байланысқа шығып алтын уақытыңызды бөліп тұшымды ақпарат бергеніңіз үшін көп рахмет сізге. Дархан мырза, осындай бір ұсыныс айтты Берік мырза, яки жол салған мердігер компанияға да жүктеу керек деп, бұндай идея қалай сізге? Сервистік қызметті. Жақсы, бұл идея жаңағы маман мәселесіне келсек, бірінші жаңағы біз жаңағы ұлттық сапа орталығын істеліп жатқан жұмыстарын айта келгім келген. Осы жылы жаңағы министрліктің бұйрығы бойынша жаңағы бүкіл өңірде біз жаңағы семинарлар, оқыту семинарларын өткіздік. Ол не үшін керек зат? Ол біріншіден жаңағы өз білеміз де әкімшіліктерде отдел ЖКХ и строительство автомобильных дорог дейді. Негізінде жаңағы бүкіл жаңағы жұмыстың көбі жаңағы приоритет жаңағы ЖКХ-ға бөлінеді. Өйткені бұл жаңағы жылу мәселесі, бұл су мәселесі, ауыз су, тұщы су. Бүкіл мәселелер бұл ең бірінші жаңа приоритеттік мәселе болып тұр. Жол ол екінші кішкене жаңағы внимание аз бөлініп қалады. Сол үшін біз жаңағы бізге басымдық берілмейді дейсіз ба? Сонда біздің мамандарды жоқ, біз сол мамандарды оқыту, бұлардың жаңа дәрежелерін көтеру мақсатта жаңағы 212 адам оқыттық. Бұл жаңағы нормативтік құжат. Негізі, 212 адамның жаңағы 8% ғана жолшы болып келеді екен. Диплом бойынша жолшы болып келеді. Сіздерде бір статистика бар ма? Мысалы, жыл сайын біз осынша маманға мұқтажбыз деген секілді. Әрине, қазіргі кезде 6000 адам жетіспейді жол саласында. Бұл жаңағы кімдер нақты? Бұл нақты мамандар, бұл жаңағы автогридерист, каткисттан бастап, жаңағы бұл инженер, жаңағы сметчиктер, бұл жаңағы производственно-технический отделдің мамандары, бұл жаңағы дорожный инженерлер, дорожный мастерлер, жаңағы участок басшылары. Осындай мамандар жетіспейді. Бұл жөнінде біз жаңағы 2 жыл болды осы үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз. Бұл біз мың мектеп деген бағдарлама ашқанбыз. Өзіміз жаңағы комитет, автомобиль жолдар комитетінің бұйрығы бойынша. Бұл жаңағы осы 21-ші жылы 1398 мектеп араладық біз. Жаңағы 9-шы, 10-шы, 11-ші сынып жаңағы оқушылармен үгіт насихат жүргізіп, жаңағы өз мамандығымызға түсіндіріп, не жолшы немен айналысады. Көп адамдар ойлайды, жолшы деген далада жүріп, жаңағы қала күрекпен жұмыс істейтін адамдар. Біз түсіндіреміз, жоқ, жолшының ішінде осындай мамандық бар, геодезист бар, проектировщик бар, сметчик бар, осындай мамандықтар бар, технический надзор бар, бізде лаборатория бар, жаңағы зертхана. Осындай үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Біздегі негізі жолдардың сапасы қанша уақытқа жетіп жатыр? Сіздердің практикаларыңыздан қарасақ, енді нормативтік өз уақыты норма бойынша қанша уақытқа жету керек, бірақ практикаға келгенде қалай болады? Енді әртүрлі мәселе болады. Жаңағы бұның бәрі жаңағы түбірінде неге жаңағы оқыту мәселелерін біз қазір қолға алып жатырмыз. Жаңағы өйткені бұл жаңағы ана жылы мысалға да 2021-2026 жылдар. Сіз қазір мысалы мамандармен тікелей байланыстырып тұрсыз. Мысалы біздегі жолдың сапасыз болуының бәрі сонда түбінде келіп мамандарға ғана тіреліп тұр ма? Түбінде мамандар емес, жаңа айтып тұрмын, себептер 4-5 себеп бар. Оның бірі жаңағы мамандар, екіншісі күтіп ұстау мәселесі, дер кезінде күтіп ұстамаған жұмыстар ол жаңағы жолдың ерте тозуына алып келеді, өмір қысқаруына алып келеді. Үшінші жаңағы ауыр жүк мәселесі.
Бул ауыр бакылаудан өтүп кетүү, заңсыз дейчи буну. Ол жана бир оська мисалга бизде 10 тонна рашонумасы. Бизде жана 18-20 тонна Кытай авто ауыр жүк 10 тоннага арналган бизде жолдордун шакырмы канча бизде бар ма жалпы ондой? Арине, бизде мисалга жолдор Я айта бериңиз. 10 тоннага бир оска нетилген, мисалга, паводки сезонда, мисалга, жанагы суу чыккан кезде, ылгал көп болгон кездерде, немесе жанагы плюс 25 градус Цельсийден аскан кезде, катыстык болгон кезде, жанагы 8 тоннага дейин түшүрөт. Немесе мүлдө жазгы убакта мүлдө токтотулат. Бир белгилүү убакыттарда мүлдө жүк көлүктөрү жүрүүгө тыйым салынуу керек. Бирок ул жанагы устулмагандыктан жолдор Bizde kuresler de mesela kalya deydi, kalyanist. Jolun arasında döngülük jürgen ülkönjük ağır köpten ezilip ketken jol jabısı. Onun bäri janak tübüründe janak osı sebepter joldun naşar boluğuna, joldun erte tozuğuna salınğan jol keler jolu buzılıp ketuge. Özüñiz bilesiz mesela kazır kezde kalan şetinde öte köp karierler var. Kum karieri, tas karieri, cement tas deydi mesela. Astananın özünü alğan kezde Астанада канчама үй салынат жылына? Оның бәріне, мысалы, құрылыс материалдары қажет. Шыға берісті қарасаңыз, мысалы, Қарағандыға шығатын жақ, мына Қосшыға шығатын жақтардың бәрінде ауыр жүктер, түнгі ауыр жүк тасиды. Ол жағы түсінікті болды, иә. Мысалы, осының алдында мен айтқанмын, бізде көрермендердің тараптарынан міндетті түрде сұрақтар болады деп. Мысалы, Шығыс Қазақстан облысында дейді, салынған жол бір жылға жетпей тозып, шорық-шорық тесік болып кетті, өте сапар дейді, өте сапасы нашар дейді. Осыған қатысты мен бағана сұрақ қойғам, негізі жақсы салынған жол көбіне қанша жыл аралығында шыдас беру керек? Енді жақсы барлық сіздердің талаптарыңызға сай салынса мысалы. Сай салынған кезде мысалға бізде былай өзі жол салу жаңағы ремонттар ол жаңағы әртүрлі болып келеді. Бірінші жаңағы орташа жөндеу болады, екінші күрделі жөндеу болады, жаңағы жаңағы реконструкция болады бізде. Мысалға орташа Нақсының айтуынша енді жаңадан салынған жол болып тұр ғой. Енді жаңадан оның бәрі жаңадан салынады, бірақ орташа жөндеу болып салынады, мысалға текущий ремонт дейді. Средний ремонт дейді мысалға. Сол бойынша мысалға орташа жөндеуге 2 жыл кепілдік береді мердігер. 2 жыл уақыттың мерзімінде не ақаулықтар табылатын болса, ол жаңағы мердігер өз қаражатына. Мысалға ол күрделі жөндеу болса 5 жылға дейін болады мысалы. 5 жылға дейін кепілдік мерзімі келісімшарт бойынша мердігер беру жаңа мердігер мекеме ұйымы мен және тапсырыс беруші арасында келісімшарт болады. Кепілдік келісімшарт. Сол 5 жыл уақыт ішінде мердігер өз қалтасынан, өз қаражатынан ол жаңағы шыққан ақаулықтарды жою керек. Жоймаған жағдайда? Жоймаған жағдайда ол жаңағы сотқа тартылады. Жақсы, дәл қазір мен Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Сәлімжан Нақпаев мырзамен тікелей байланысқа шыққым келіп отыр. Мүмкіндік болса. Сәлімжан мырза, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Байланыс қалай? Жақсы, жақсы. Таяуда сіздер Атырау облысына барғандарыңызды білеміз. Сол кезде жергілікті жұрт Атырау-Астрахань автожолына көңілі толмайтындығын айтып жатыр. Нақты не деп базналарын жеткізді сіздерге? Енді мына Атырау-Астрахань дейтін үлкен күретамыр маңызы бар жол. Бұл екі ортада сауда қатынасы бар. Адамдардың денсаулық бойынша Астраханьға баратындар көп біздерде. Әсіресе мына кәсіпкерлер сол жақтан тамақ деп. Маңызы өте үлкен біздің Атырау облысының тұрғындары үшін. Енді осы жолға қазір құрылысына наразылық өте жоғары. Өйткені біріншіден бұл осыдан 3 жыл бұрын ұмытпасам құрылыс басталды. Биыл 2022 жылы оның құрылысы аяқталу керек еді. Бірақ аяқталған жоқ. Жобада қателік болып, содан ол бір жылға кешіктірілді. Енді ол биыл жұмыс бітпейді, әрине келесі жылы бітеді деп отыр. Енді бұл ол өз алдына мұндағы жұмыс жасап жатқан жаңағы мердігерлердің жұмысы өте баяу. Жұмысты ұйымдастыру өте нашар. Онсыз да бұл жолдың сапасы жоқ, жол бар деп айтуға келмейді. Енді мына жолдың бәрін бар жолды бұзып тастап, қазір жасап жатқан техникалар аз, адам күштері аз. Мен өзім бүгін міне осы Атыраудан шығып таңертең Құрманғазы дейтін біздің ана шекарада тұрған аудан бар, сонда халықпен кездесіп келе жатырмын. Міне бүгін таңертең өттім, қазір түскі үзілістен кейін кері кетіп бара жатырмын. Әлі де болса жұмыс баяу, әлі де болса қарқын нашар.
Мында шаң айналасының барлығы. Техника жетіспейді. Адамдары аз. Жалпы жұмысты ұйымдастыру нашар. Осы жөнінде біз осы индустрия инфраструктура министрлігін айтқан болатынбыз. Бір топ депутаттар. Соған сәуір айында, сәуір айында осы министр келді, осы жұмысты өз көзімен көрді. Бұнда басты кіне жұмысты ұйымдастыру нашар. Соны өз көзімен көр, бұл кісі бұдан былай бақылауға алатын айтып кеткен. Енді әрине үміттенеміз министрдің сөзіне жұмыс жүреді ғой деп. Бірақ мен бүгін көріп қатырмын, жұмыстың қарқыны әлі баяу. Ол кісінің айтуы бойынша биыл мына тас жолдың бітіріп, халыққа жылдың соңында ашам деп отыр. Айналасындағы инфраструктуралардың барлығы ол келесі жылға қалады деген сондай әңгіме бар. Сәлімжан мырза, сәл камераны өзіңізден алыс ұстасаңыз деп жатыр режиссер. Біз сізді жақсы естіп тұрмыз, ол жағын уайымдамаңыз. Енді сіз қалай ойлайсыз, жалпы бізде мына жол құрылысы басталады, бірақ мерзімінде көп жағдайда тапсырылмай жатады. Осының алдында бізбен бірге осы саладағы сарапшы журналист Берік Байғара қосылған кезде, ол кісі енді мына мердігерлерге қоятын конкурстық талаптар тым төмен деген өзінің бір қалай айтсам екен пайымын айтты. Сіздің ойыңызша негізгі себеп неде? Мен оған бұл жаңа ойға қосыламын. Өйткені мердігерді таңдайтын алдымен конкурс қой. Сондықтан сол алдымен конкурста конкурс дұрыстап жүргізіліп, нағыз өз ісінің мамандар таңдалу керек деп ойлаймын. Қазір өкінішке орай тек қана бізде емес, Қазақстанның көптеген облыстарында мамандандырылмаған бұл жолдан алыстау мекемелер кіріп кетіп жатыр конкурсқа. Сәлімжан мырза, енді сіз өңір-өңірді жиі аралайсыз, иә, халықпен жиі тілдесесіз. Көбінесе қай өңірде бізде жолдың мәселесі өткір тұр, қай бағыттар мысалы проблемалы деп атай алатын едіңіз? Енді мына батыс өңірлеріндегі жолдар нашар. Мен өзімнің білуім ақтап жүрмін ғой. Біз әсіресе мына Атырау өңірі, міне қазір міне тұрмыз, айналамыздың бәрі мұнай шығарып жатқан вышкалар, скважиналар. Бірақ халықтың жүріп тұратын мұнай жол жоқ. Кеше халықпен кездескенде осы Астрахан мен Атыраудың бойында екі аудан орналасқан, бізде Исатай ауданы, Құрманғазы ауданы деген 100 мыңның үстінде халық тұрады. Солар бізге осындай жаңағы өкініштен айтып отыр. Неге осындай бай өлкеде тұрып, бізде неге сондай жол болмайды деген. Жалпы мен жүріп жүргенде байқаған осы батыс облыстарының жолы нашар. Бірақ енді қолға алып жатыр ғой, жақын арада бітер деген үмітіміз бар. Жақсы. Одан кейін тағы жолдың сапасы туралы айтсам, енді қазір мына жолдың ішіндегі ең басты компоненттің бірі ол битум. Битум біз қазір ресейден тасуға болмайды, бұны ресейден тасыды. Біздің мына батыс Қазақстанның жолшылары, батыс Қазақстан облыстарының жолшылары Ақтаудағы битум зауытын алу керек. Мен осы бірнеше рет осы біздер депутаттар болып жолшылармен кездестік, бірнеше компаниямен жол салып жатқан. Бәрін айтатыны осы Ақтаудан шығатын битумның сапасы нашар дейді. Сондықтан осыған тиісті біздің басшылық, тиісті министерство осыны бақылауға алса деп сонда өтініш білдіріп жатыр. Рахмет. Сәлімжан мырза, иә, сізге де көп рахмет алтын уақытыңызды бөліп бізбен байланысқа шыққаныңыз үшін. Дархан мырза, битумның мәселесін енді сіздің құзырыңызға кіретін шығар. Бізде көп әрине битум мәселесі. Қай жерден алады бізде битумды? Енді қазір бізде білеміз, мынау Павлодар зауыты бар, Ақтау зауыты бар, және мынау оңтүстік неде Ленгер қаласында Газпромнефть бұрынғы жаңағы зауыты бар. Үш зауыт негізгі. Біз шынымен де сапасы енді нашар ма? Сапа жағынан біз қазіргі кезде битум мәселесін арғы жылда, осы жылда жұмыс жүріп жатыр. Бұл жерде жаңағы уақытқа төзімділік деген қасиеті бар. Сол жаңағы параметр бойынша негізінде жаңағы дұрыс сапа стандартқа сай келмеу фактілер бар. Ондай бар негізгі проблема, иә? Ол жөнінде біз жаңағы ұлттық компания Қазавтожол және жергілікті жол әкімшіліктерге хат жазып, жаңағындай бүкіл біздің зертхана сынамаларын бәрін береміз толықтай.
А бұл ол жақтан бір жауап болды ма? Бұл мәселені қалай шешпек ол кісілер? Бұл мәселені жаңағы немесе жаңағы ауыстыру, немесе жаңағы материалды ауыстыру келмегесін жаңағы немесе жаңағы битумның жаңағы қасиеттерін көтеру, қоспаларын қосу арқылы шешілу керек. Жақсы. Құрметті көрермен, біз қазір ғана енді Атырау Астраханьның мәселесін айттық. Бізде проблемалы бағыттар көп. Мәселен, Өскемен, Алтай, Рахман бұлақтары трассасы да проблемалы болып тұр. Бұл жерде құрылысы 2017 жылы басталған екен. Қазір 2022 жыл, жұмыс әлі аяқталмапты. Неге? Менің әріптесім зерттеп көрді. Осы бір материалға зер салсақ. Владимир Нуракатов Өскемен Алтай бағытымен күнде жүреді. Айгүл Асинов өткелінен жиі өтеді. Жұмысы сондай. Құз бойымен созылған иірім жолдан ұшып кеткен талай көлікті көріпті. Сондықтан серпантинді айналып өтетін түзу әрі қауіпсіз жол салына бастағанда бір қуанған. Бұл құрылыс аяқталса жол қысқарар еді. Ең бастысы қауіпсіз болар еді. Өйткені өте күрделі жол. Тіркемесі бар көліктерге тіпті қиын. Қатонқарайға бағыт түзеген туристер үшін де бұл жолды өткеру оңай емес. Жолаушылардың, жүргіншілердің қауіпсіздігі үшін екі ортаны жөндеген жағдайда серпантиннен ешкім өтпесет деген сияқты. Сол үшін жаңа жол тосып жүрміз. Әу баста құрылыс жап жақсы жүрді. Ені 8 метрлік екі жолақты жол төселе бастады. Автобус аялдамасы, су өткізу құбырлары, мал өтетін орнысында қажетті талаптардың бәрі қарастырылды. Алайда қағазбастылық кесірінен 2019 жылы жұмыс тоқтады. Мергер компания құрылысты жалғастыру үшін орман шаруашылығына тиесілі жер телімін өздеріне ала алмады. Салық мамандардың рұқсатын күте-күте шыдамы жетпей ақыры жобадан бас тартты. Сөйтіп 30 шақырымдық жол сақалды құрылысқа айналып шыға келді. Жолаушылардың да жүргізушілердің де зәресін алатын жол осы. Тау ішіндегі серпантин кілт бұрылыстарға толы. Абайлап, ақырындап жүрмеске болмайды. Ал бұл өз кезегінде туристік нысандарға апаратын жолды бір шама ұзартып жібереді. Қарқының қағазбастылық тоқтатқан құрылыс сол беті әлі тұр. Біресе бел боп кірсетін мердігер компания табылмады. Оны күтіп жүргенде жоба ескірді, баға өзгерді. 30%-ке қымбаттады. Енді қайта түзетулер жасалу керек. Бұрынғы қаражаттан 50% қана қалды. Ол жетпейді. Құрылыс материалдары қымбаттады. Жоба құны 30%-ке өсуі мүмкін. Мемлекеттік экспертизадан соң нақты соманы талады. Құз жартастың жиегімен өтетін жолдың күтімі де қиын. Қыста қар дұрыс тазаланбай, онсыз да тар жол одан сайын жыңыш келеді. Жол белгілері де көрінбей қалады. Жыл басынан бері осы трассада 24 кемшілік анықталды. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, хабар 24. Дархан Мырза, жалпы сіздер тексеріс өткізіп тұрамыз дедіңіздер, иә? Мысалы, жыл сайын қанша шақырым жолды бағана тексеруге мүмкіндік бар сіздерде? Енді қазіргі кезде біз мысалы республика маңызы бар жолдар 25 мың шақырым мысалғанда, солардың жаңағы салынып жатқан жолдардың бәрін толықтай тексереміз. Жаңағы сапа жөнінде, материалдың сапасы және құрылыстың жаңағы салынған технологиялардың сапасы жөнінде. Мысалы республика жолдарына келсек, өткен жылы 8200 сынама алынды. Соның жаңағы 17% сәйкес келмеді біздің стандарттарға. Жергілікті жолдарға келеді. 17% бұл қандай көрсеткіш? Аз ба, орташа ма? Енді бұл аз, иә, меніңше. Егер 100% бұл енді жергілікті жолдарға қарағанда бұл аз болып саналады. Жергілікті жолдардан біз 19 мың сынама алғанбыз. 21 жылы бұның 6200 сәйкес келмеді стандарттағы. Бір 32% болып саналады. Бұл жөнінде толықтай бәріне жаңағы сынама зертханалы құжаттармен және хаттармен бәрі тапсырыс берушілерге бәрі толықтай берілді. Және де бізде жаңағы жолдың бір тағы айта кететін жаңағы техникалық қадағалау мекемелері бар, ұйымдары. Ол жолдың дұрыс салынуына сол бірыңғай жауап беретін жаңағы технический надзор дейді. Бұл эксперттердің жаңағы дұрыс қарамағандықтан жаңағы біз жаңағы сәулет және құрылыс басқармасы арқылы бұл жаңағы 40 миллион теңгеге айыппұл салдық. Және 32 экспертті, техникалық қадағалау экспертін жаңағы лицензиясын алдық. Тоқтаттық лицензиясын. Бағана енді сіз мұқият тыңдасаңыз, Сәлімжан Нақпаев, мәжіліс депутаты, мынандай бір пікір айтты, иә? Бізде қазір көбінесе жол салатындар жолдан хабары жоқ адамдар деп. Тексеру барысында соны байқайсыздар ма? Расымен де жолдың төселуіне байланысты хабар жоқ адам төсеп жатқаны? Ондай жаңағы бір мәселе бар.
Бул жана сол үчүн жанагы жана окутуу семинарын бизден жана экинчиден жана мына биздин автомобилдер жолдор комитети буйругу боюнча биз жанагы азыр убакта мына алемдин көп элдер колдонуп аткан бул жанагы метод объёмного проектирования дейт. Суперпэйв жанагы бул Америка Курама Штаттарында чыккан. Бул жанагы 20 жылдан аса сол жакта колдонуп жатır. Европа мемлекеттери колдонуп атыр, Россия, Кытай мемлекеттери колдонуп атыр. Казыркы вакытта биз жанагы сол технологияны өзүбүзгө технологияны отумду түшүнө сонда буну. Бунун отумдусу жанагы жол жабысынын өз жанагы вактын узартат. Мисалга жабыны жанагы 30-40 пайызга дейин жанагы вактын узартат. Жане жанагы өз качественный характеристики дейт. Качественный характеристикалары мына традиционный методго караганда жакшыраак болуп келет. Осы жөнүндө каз жумуш жасап атабыз. Биздин жанагы 3 маман казыркы убакта Санкт-Петербург каласында окутулуп атыр осы жана суперпэйв методологиясы боюнча. Жана де өзүбүзгө жанагы курал жабдыктар сатып алуу жөнүндө жумуш жасап атабыз. Жакшы түшүнүктө. Биз менен казыр байланышта Сакен Адилбеков бар дейт. Акылы автомобиль жолдору дирекциясы директорунун орун басары. Мүмкүндүк болсо байланышка чыксак. Сакен мырза. Ассалому алейкум. Калай эстип тур экен? Жакшы эстип турбуз, бирок сал өзүңүздүн бана бейнеңизди үлкөйтсөңүз, кичирейип турсуз. Жарайт, азыр үзүлүп кетпеңиз, айтыбыр биз үчүн акпарат алган маңызды. Сакен мырза. Жакындап турмун. Бүгүн энди бир нече сарапчынын аузунан пикир эстедик, албетте бул жолду күтүп устау үчүн биринчи кезекте биз акылуу жолдорду көбөйтүүбүз керек деп. Бизде канча чакырымга жетти акылуу жолдордун көлөмү Казакстан боюнча азыр? Бүгүнкү таңда 11 участкабыз бар. Онун чакырымы 2200 чакырымды курайды. Бүгүнкү 4 жаңа участкабыз булар гибриддик система менен флагбаум менен. Калган 7 участка булар ачык жүйөдө. Жумуш жасайды. Сакен мырза, байланыштасызбы? Я байланыштамын. Жалпы бизде акылуу жолдорду күтүп устау үчүн белгилүү бир статистика барбы? Жыл сайын канча миллиард теңге кажет? Өз-өзүн актап отурбу жалпы азыр түшкөн каражат өз-өзүн күтүп устауга жолдорду? Я мына биздин автомобиль жолдор боюнча биздин жолдордун санаты акылуу жолдордун санатына киргенден кийин бунун күтүп устоонун баары мемлекеттик бюджеттин республикалык бюджеттин эч кандай каржы бөлүнбөйт. Сол төлөнгөн акылык жүйөгө сәйкес күтүп усталат. Булардын жана кыскы күтүп устоо, жазгы жана бүкүл жумуштарынын баары сол каржынын эсебинен жүргүзүлөт. Эгер де ал каржыдан калган сома болотун болсо, ал мемлекеттик бюджетке кайтарылат. А эде соманын көлөмүн айтпадыңыз го. Канча каражат кажет жыл сайын күтүп устоо үчүн? Энди караңыз, мына биздин 7 участкабыз 23 караша 21 жылы иске кошулду. Ягъни онун эле 1 жылда болгон жок. А бирок оган дейин жана 4 участкабыз жумуш жасаган. Алар жана гибриддик система дейбиз го, мына шлагбаум менен. Ол жолдор боюнча эгерде 21 жылгы жылдын эсебин алатын болсок, ал Шушинск Астана багытындагы жолду күтүп устоо үчүн бизден кеткен соманын каржысы 2 миллиард 927 миллион теңге. Онун ичинде жана биздин бүкүл жана күтүп устоо, одан бөлөк автопаркты жаңартуу, бүкүл сол жумуштардын баары бир гана мисал иретинде. Ал мынау калган жанагы Нур-Султан Темиртау, Алматы Капшагай, Алматы Каргоз участкелеринде де айта кетүүгө болот. Мисалга Нур-Султан Темиртау боюнча багытында 1 миллиард 742 миллион теңге кеткен.
Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдегі жұмысымызды жалғастырамыз. Дәл қазір ақылы жолдардың мәселесін талқылап отырғанбыз. Сәкен Әділбеков бізбен байланыста. Ақылы автомобиль жолдары дирекциясы директорының орынбасары. Байланыс орнатып жатырмыз дейді. Ендеше Қалиақпар Үсемхан қоғам белсендісі. Мүмкіндік болса, онда сол кісіні қосайық. Қалиақпар мырза. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, иә. Қазір бізге мен білем ақылы жолдардың мәселесіне қатысты сіздің бір айтатын ұсыныстарыңыз бар еді. Қазір біз Сәкен Әділбековті қатар қосуға тырысып жатырмыз. Байланыс. Міне қосылды деп жатыр. Сәкен мырза. Рахмет. Иә, Қалиақпар мырзаның банығы ақылы автомобильді жолдарына қатысты сіздерге айтар ұсынысым бар дейді. Бейімтайын тыңдайық. Бұл не, қай мәселеге қатысты болып тұр? Жалпы Қазақстанда соңғы кездері ақылы жолдар көбейіп келеді. Бұл қуанарлық жағдай. Мен өзім тегім шетелден келген қазақпын. Менің ойымша Қазақстанда алынатын ақылы жолдардың ақысы тым қымбат емес. Сондықтан бұл ақылы жолдарды әлі де алдағы уақытта көбейту керек. Ол бір жағынан ақылы жолдардағы қызмет етудің сапасын жоғарылатса, екінші жақтан біздегі Қазақстандағы жолдардың көбеюіне сапасының артуына өте тиімді болады. Дегенмен біздің ақылы жолдарда кейбір адам ақылына сыймайтын тұстардың бар екенін байқадым. Мәселен, ақылы жолдардың жол бойы дұрыс қоршалмаған. Кейбір елді мекеннен өтетін жерлерден тұрғындардың малы машинаға соғылып, үнемі жол көлік апаты туылатын жағдай ұдайы жүз береді. Алайда осы мәселеге кім жауапты дегенде көбінде тұрғындар жығынды болып жатады. Сен малыңды дұрыс қарамадың, сондықтан жолға шығып кетті, не үшін қарамайсың? Оларды айыпқа жығып... Кәке, азаматтар кінәлі болып жатады дейсіз, е? Иә, азаматтар кінәлі болып жатады. Ондай жағдай орын алған кезде кім жауап беру керек әсілінде? Тұра тұрыңыз, мен айтып алайын. Сосын кейін, ал өткенде мен осы мәселені көрдім. Ұмытпасам, Чусинский жақта ғой деймін, Бурабай жақта бір орыстың әйелі таңертең келе жатып бұғыға соғылды. Оны да біздің қазақта жолдар сол әйелді кінәлі қып, жолдың бүлінген бөлігін төлетпекші болып еді. Ең соңында соттаспаға ғой деймін. Ақырында әйелдікі дұрыс болып шықты. Демек, бұл жерде қазақты жолдардың, мәселе ақылы жол иелерінің ақы алып отырғаннан кейін, жолдың шетін дұрыс қоршауы керек. Ол аяқты мал, ауылдардың арасында бүкіл тұрғындар әркім сиырының құйрығынан ұстап отырмайды ғой. Демек, бұл жерде де ақылы жол иелері мен қазақты жолдың да жауапкершілігі бар. Осы мәселе туралы жаңағы ақылы жолдың жауаптылары түсіндіре кетсе екен деймін. Иә, Сәкен мырза. Сіз көрінбей кеттіңіз ғой. Иә. Өзіңізді көрсетсеңіз. Біздің спикер шығып кетті. Сәкен мырза? Қалиақпар мырза бар ма байланыста? Иә, міне қайта қосылып жатыр дейді. Шамасы интернетпен белгілі бір проблемалар болып жатыр-ау деймін Сәкен мырзада. Қазір міндетті түрде ол кісіден сіздің сауалыңызға байланысты иә жауап алуға тырысамыз. Қазір мұндай жағдайда кім жауапты? Сәкен мырза? Мен сіздерді естіп тұрмын, сіздер мені естіп тұрсыз. Естіп тұрмыз, аха. Қалиақпар мырзаның сауалына жауап бере кетсеңіз, мұндай жағдайда кім жауап беру тиіс дейді және ақылы жолдар неге қоршалмайды дейді? Енді қараңыз, мынау қойған сұрақ өте дұрыс сұрақ. Бұл біздің де жауапкершілігімізді мына қазақ жолдың одан бөлек мынау мал иелерін сол жердегі тұрғындардың жауапкершілігін ешқайда алма. Иә, бәлкім біз Сәкен мырзаның телефонына хабарласып көреміз. Құрметті режиссер, мүмкіндік болса. Қалиақпар мырза, сіз байланыстасыз ғой? Байланыстамын. Қазір енді Сәкен мырзаның интернеті, біз міндетті түрде телефонына қазір байланысып, сіздің бағана сұрағыңызға жауап алуға тырысамыз. Иә, жалғастырамыз. Жаңағы жолдың сапасы туралы айтатын болсам, бізде бағанадан бері көп мәселе қаузалып жатыр. Демек, біздің осы жол салуда біздің тағдырымызды құртып тұрған ең басты мәселе жемқорлық. Бағанағы жол салатын компанияларды мердігерлікке шақыруда бармақ басты, көз қысты жағдай өте көп. Ең алдымен соған жауапты мекеме мердігер шақырғанда өзінің таныстарына беретін, ол алып екінші танысына, тіпті үшінші, төртінші танысына беретін жағдайларды біз байқап жүрміз. Өйткені
Karagandıdan Almatı'ga deyinge, Özkömen jaqtağı taş yoldardı salıp jatkan azamattarın içinde bizden tanıtındarımız var. Bitti olar jol men katısı jok azamattar. Kara jumıs istep jürgen. Sonday jumıstarda merdiger kampaniyalar solarga kötördü. Bizden internetke ne oldu? Demek bunu merdigerge merdigerlikke şakırgan kezde iki meselege uaqıp. Kalyak bar mırsa? Au, alo. Ya, mana kayta balansqa oraldıñız, ya. Aha. Bu meselenin joldardı jasaw kezde iki meselege basa nazar audaru kerek. Birinci sapa, ikinci uaqıt. Biz her bir merdiger kampaniyaga joldu köterege bergen kezde onu pälen uaqıttıñ içinde bitiriw kerek dep mindettep jäne onu memleket tarapınan uaq baqılap turmasa ol ärine sozula beredi. Sonimen qatar bağana bizdin mamandarımız aytadı bizde maman jetispeydi deydi. Maman jetispeu meselesini çeşiw üçin jol kızmetkerlerinin jalaqısın köterew kerek. Jogarı jalaqısı koyuñızçı barlıq maman so jaqqa qaray baradı. 60-70 miñ teñ qalsa mamandarımız күнгө күйүп жаздын ыстыгы күннүн суугунда ким жол тазалап жүрөт? Демек жол кызметкерлердин жалаксын көтөрүү керек. Осында барып биздин жолдун сапасына кызмет ететин жумушчулардын кылгындылыгы артат, жол сапасына аз да болсо септиги тиет деп ойлойм. Kalyak bar mırsa, men sizdin usunusunuzdu estidim. Bizden balanstan ajamanız. Qazır әлгі birinci oygan sawalıñızğa qatıstı biz Sakin mırsadan jawab aluğa tırsamız. Bizdin şarmaşılık top qazır telefonmen balansqa şıgıp jatır ol kisimen. İnternettin balansı naşar bolıp turğan sekildi. Sol sebepte ol kisi üzülüp kettü. Endi Darxan mırsa, siz kelses mi? Şınmen de osı salada bağına saytın so mamandar tapşı. Ya, ya. Jalaqları azdı öge keledi mi? Qazırgı uaqta janağa bunu aldında aytıp ketkende 6000 maman jetispeydi. Yeah. Bu statistikada direktör boyunca. Jalaqqa keletin bolsaq, endi her merdiger uyum her türlü töleydi. Ol jaqta bizde aqparat joq. Yani katıp kalgan bir jalaqı joq qoy. Ya katıp kalgan jalaqı joq. Her uyum özü kelisim boyunca. Bırak tömendeuge kelisesiz ba tömendeuge? Mümkün tömendikte bar şar. Mesela jolda janaq kürekpen jumıs isteyen adamlardan janaq mümkün tömendikter bar. Mesela men bilinşi boyunca endi 120 min sonday aylık bolu kerek. Ол енді бүгінгі күн үшін өте төмендеуге келеді. Құрметті режиссер, бізде Сәкен мырзамен байланыс бар ма? Қазір байланысты орнатып жатырмыз деп жатыр. Өкінішті, өйткені біздің спикерге міндетті түрде біз жауап беруіміз керек. Байланыс орнатылғанша мен сізге мына сұрақты оқып кетсем, көрерменнен келіп жатқан. Былай деп жазып жіберіпті, кетіп бара жатсаң жол жөндейтін адамдар ұйықтап жатады, карта ойнап дейді, тоқтап сұрасаң ана материал жоқ, мына материал жоқ дейді. Біздің елде жалпы материалдың тапшылығы бар ма? Ана жол материал тапшылығы енді біз енді жаңағы тапсырыс беруші ұйым болып келмейміз. Жаңағы айта кеткендей, біз енді жаңа материалдың сапасына жауап беретін ұйым болып табамыз және жолдың дұрыс салынуына жаңа технологиялық процестерге жауап беретін ұйым болып келеміз. Негізі тапсырып беруші жаңағы материалдың барлығы қандай бағадан алынды, қандай баға осы сұрақтарға жауапты болып келеді. Яки бұл сіздің бана құзырыңызға кірмейді? Иә, иә, біздің құзырлыққа бұл кірмейтін сұрақ болып келеді. Қалияқ бар мырза, бізбен байланыстасыз ба? Мен эфирге. Иә. Байланыстамын. Сосын бағана біздің мына спикеріміз. Иә, иә, тыңдап тұрмыз. Интернет қосылып жатыр дейді Сәкен мырза. Көп күттік Сәкен мырза. Алло. Иә. Мен тыңдап тұрмын сіздерді. Иә, Қалияқ бар мырзаның сізге қойған сауалын естідіңіз ғой енді. Мына жолдар неге қоршалмайды дейді. Азаматтар жапа шегіп жатыр, жануарды қағып кетсе өздерін кінәлі қылып қояды дейді. Иә, бұл мәселе өте бүгінгі күн тәртібіндегі өзекті мәселелердің бірі. Неге дейсіз ғой, біз мынау ауыл маңында міндетті түрде жаңағы жол белгілерін қоямыз. Онымен бөлек жаңағы сетка мен қоршауды жүргіземіз. Бірақ енді қараңыз, сол жердің тұрғындары, сол
ауыл маңындағы. Біріншіден сол сеткаларды жаңағы малының өтуіне ыңғайлы қылып, құлатып тастайтын жағдайлар да бар, не болмаса орланатын жағдайлар да бар. Ондай мәселелер жаңағы шаршет еткен асат деймі, жалпақ тілмен айтқанда жетіп жатыр. Я біз ол мәселелер жөнінде жаңағы тексеріс жүргізіп тұрмайсыздар ма? Орланған деп жатсыз енді. Я ол жөнінде міндетті түрде жаңағы сол жергілікті полиция бөліміне арыз беріледі, 102 байланыс телефоны арқылы да. Оның бәрі жүргізіліп жатады жұмыстар. Но бірақ бұл жерде мен айта кететін, бізден ол жауапкершілікті ешкім жоққа санамайды. Бірақ мынау мал иелеріне, құлақтарын алтын сырға, ол кісілер де өз малдарына ие болып, мынау біздің паласа атып ода дейміз ғой, жол жолағының бойынан алыстатып әкетсе, олардың бәрін жаңағы малды еркіне жібере береді, содан кейін осындай жағдайлар, оқыс оқиғалар өкінішке орай жоқ емес, бар. Бірақ біз ол жөнінде біздің жаңа патрулированиеміз ғой, жаңа күнделікті түнгі күндізгі ол жұмыстардың бәрі жүріп жатыр. Ол жаңа біз бақта былайша айтқанда жол бойында бақташылықта қызметті атқарып жатырмыз деуге болады. Сол жаңағы жылқыларын не болмаса қара малдарды айдап. Иә, бұдан бөлек мынау жабайы жануарлардың өткелі бар. Бұның жаңа миграциясы дейміз ғой, көктемгі, күзгі. Ондай жағдайларда да жаңағы Галиастар Мырзаның айтқан случай, біз мынау бұғыменен соқтығысу жағдайы болған былтыр осы мамыр айында. Иә, ондай жағдайлар жоқ емес, бар. Бірақ енді бұл жерде жолаушылардың, жол пайдаланушыларының да құлақтарын алтын сырға. Бұл жол жүру барысында біз сол өткелдерге, яғни жол белгілерін орнатқан болатынбыз. Соған назар аударса екен. Яғни ол жерден жаңағы жабайы жануарлардың өтетін жолы болуы мүмкін деген нұсқауменен ол жол белгілері қойылған. Соған дұрыс назар аударса екен. Қазір енді жауабыңызға қанағаттанды ба, Қалиақпар Мырзадан сұрайық. Қалиақпар Мырза, сіз естідіңіз ғой, естідіңіз ғой берілген жауапты. Енді бұл жерде әр иесі өзінің бана жануарына ие болу керек деген мәселе айтылып жатыр. Бұл проблема бар екен жоққа шығармайды. Өте дұрыс айтып тұр. Дегенмен ешкім, ешбір малшы, ешбір тұрғын өзінің малын ана жоғары қарқынды тасты жолға айдап шығарып жібермейді ғой. Аяқты мал құйрығынан ұстап отырған жоқ, оқияттан шығып кетуі мүмкін. Менің ойымша бұндай елді мекендерде қарқынды аласы ақырындату керек. Бұл бірінші. Ол қарқын белгілерін өте көрнекті жерге қою керек. Екінші жақтан осындай уақиға туылған кезде үш жақ жауапкершілікті тең арқалау керек. Жүргізуші қарқынды ақырындатпаған немесе назар аудармай барып малға соғылғандығы үшін жүргізуші де белгілі жауапкершілік алу керек. Екінші мал иесі де аздап жауапкершілік алу керек. Үшінші мына жол иесі алу керек. Тек қана малшыны айыпқа жығатынға бұл дұрыс емес. Өйткені малшы малы бір үлді, екінші қарсы жақтың машинасын екі төлейді, үшінші қазапты жолға бүлінген жолдың темірін тағы төлейді. Бұл жерде малшының тартып жатқан зияны шешет екен. Сондықтан мұндай уақиға туылған жағдайда мәселені үшке бөлу тәсілімен шешсе менше өнімді дұрыс болады. Егер оған біздің мына ақылы жолдың иелері келіспейтін болса, онда жолдың бойын бүкілдей мал өтпейтін, шыбын ұшпайтындай қып қоршасын, содан мәселе шешіледі. Ал ондай шеше алмайтын болса, барлық жауапкершілікті тұрғындарға аударуды тоқтату керек. Сәкен мырза, көбінесе енді осындай жағдайлар болған кезде жауапкершілік қай тарапқа жүктеліп жатады? Енді қараңыз, бұл жөнінде мынау құзырлы органдар жаңағы өзінің следствие мероприятиесі, оның бәрі жүргізіледі, экспертиза жасалады. Яғни бұл жол жүргізушінің кінәсінен болды ма, не болмаса жаңағы біздің қазақстан жолдың тарапынан жаңағы знак қойылмағаны, не болмаса жаңағыдай қоршаулар тартылмағандығы, оның бәрі ескеріле отырып соттың шешіміменен бұл жағдайлар сот арқылы шешіліп отырады. Біз зайырлы мемлекет болғаннан кейін, мына біздің жаңағы Қалиақпар ағамыз өте дұрыс айтып жатыр. Бірақ енді өзіңіз ойлаңызшы, мына Мексика менен Америка құрама штаттарының ортасындағы мынау стенамыз бар емес па?
Бүкіл әлемге әйгілі. Соның өзінен өтіп жатқан, мысалға, тіршілік иелерін, адам баласы ғой енді өтіп жатқан. Бірақ енді қараңыз, сондай қоршауды біз қоя алмаймыз ғой. Бүкіл жол бойында, жаңа шыбын өтпейтіндей қылып. Бірақ сетка менен жаңағы өзіміздің проект бойынша тартылған жұмыстардың өзіне тұрғындардың тарапынан көп жағдайда көп жаңағы бізге зиян келтіруде. Егер де ол кісілерде қауіпсіздік шараларына дұрыстап көңіл бөліп, біздің жаңа жасаған дүниелерімізді бұзбаса, ұрламаса, бұндай жағдайлар, оқыс оқиғалар аздау болатын еді. Өкінішке орай. Бүгінгі таңда я документ бар. Қосыңыз, я қосыңыз. Қазір біздің студияда қонағымыз пікір қосам деп отыр, я. Мынау жаңағы жол апаттарына осы мал үй жануарларымен қоса айта кететінім бар. Мысалға шетел деректеріне сүйенсек, мысалы шет мемлекеттерде үй жануарларымен жаңа болатын ДТП, жаңа оқыс оқиғалары, жаңа ол 0%. 0%. Ол неге? Өйткені ол жерде жаңа мал иесі өте қатаң жазаланады. Айыппұл салынады. Үлкен айыппұл. Ол жерде жаңағы дала жануарларымен ғана жаңағындай ДТП-лар болады жолда. Жаңа сеткалардың бәрі жол бойында жаңа дала жануарлары үшін салынған көбінесе. Бұл жаңа шет мемлекеттерін айтып отырмын. Демек көбінесе біз азаматтарға жауапкершілікті арттыруымыз керек деген ұсыныс қой бұл тарап. Енді әр азамат өз малына ие болу керек. Мысалға сіздің өзіңіз мысалға үйде үй тасырасаңыз, оған далада біреу оны қарап жүрмейді ғой. Кімге шалады, кімге шаппайды. Сіз жаңағы ол жаңағы белгі бір заттар саласыз, ошейник, намордник деген. Сіз мысалға прогулкаға шығасыз. Оған сіз жауаптысыз оған. Оны жаңа халық оны түсіну керек та. Жаңа біз де жолға шығып жүрміз, жаңа жол бойындағы салынған жолдың жаңа сетка тартылған жолдар мысалы бір ай екі айдан кейін ұрланып жатады. Сол жергілікті халықпен немесе басқа жердің халықпен кеп. Сол жерде мал өтеді де жаңағындай ДТП-лар болып жатады. Қайлы ақпарымызда енді түсінікті Сәкен мырза негізі бізде айыппұл қарастырылған шығар енді жануарларға енді дұрыс қадағалау болмаса иә өздерінің иелерінің тарапынан. Иә міндетті түрде ол жаңағы әкімшілік құқық бұзу заңына сәйкес ол айып арқалайды. Жақсы. Қалиақпар мырза, жалпы өзіңіздің сауалдарыңызға жауап ала алдыңыз, иә? Рахмет, ала алдым. Жалпы жол мәселесіне бар, жалпы ел бойынша назар аударуымыз керек. Ол біздің жол мемлекеттің экономикасының дамуының күре тамыры. Сондықтан бұл мәселе өте өзекті. Бағана біздің спикеріміз айтып жатыр, ауыр жүктеген көліктер көбінде біздің жолға ақау келтіреді, сапасына зиян жеткізеді деп. Оның да мәселесі бар. Демек, оны шешу үшін бізде ауыр жүктеген көліктер жүретін жан жолдар болу керек. Ондай жолдар болмағаннан кейін ол жүгін далаға төгіп кетпейді, бәрібір пара береді де біздің ақылы жолдарымызға шығып, езіп жолдың сапасына ақау жеткізеді. Қазір дамыған мемлекеттердің көбінде сондай ауыр жүк көлігі жүретін жан жолдарды салу қолға алына бастады. Болашақта бұ да Қазақстанда ескерілу керек деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Жақсы, Қалиақпаров мырза, көп рахмет шынды ақпаратыңыз үшін. Сәкен мырза, сізге де біздің студияға қосылып, сарапшылардың пікірін, сұрақтарына, сауалдарына жауап бергеніңіз үшін көп рахмет айтқым келеді. Сау болыңыз. Құрметті көрермен, біздің күн тәртібінің уақыты таяп қалды. Дархан мырза, сізге де алтын уақытыңызды бөліп, бүгін көкейдегі сұрақтарға жауап бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Ал мен сіздермен ертеңге дейін қоштасамын. Жүздескенше.